Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Ерко KZ. Мен бүгін 100 скелетке қарсы деп қарсы шабуылдайтын боламын. Мына автоматта мынау өткенде криперлердің жарылған, 100 крипер түсіргендегі жер, вот шатана шығып кеткені. Міне, жаққа новый ойын істейді. Осылай түн қылдым, а то таң қылсам, қазір быт болып, сосын не, мыналар өртеніп, жанып болып кетеді. Мә, мынау ашылмайды екен. Осылай қоя саламыз. Жауып қоя салайық. Қазір мен выживание ға ауысамын. Мә, қорқып тұрғаным ай, мына жерде заттар бар. Кейін мен бар деп өлең айтып кетсең, өлеңді қояды. Мына 100 скелет түсіру керек маған. И құртының түрлерін қарасаң, бір біріне атысып, қырылып жатыр. Маған қатып кетті. Ал мен де кеттім шабуылдай. Мә, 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 мыналардың арасында маған өлмеу керек, өлмеу керек. 100 скелетке қарсы шығып, мыналардың бәрін қырып жою керек бізге. Ах, қадап жатыр кәдімгідей мені жарған. Мә, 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 100 скелет, 100 скелет өте қиын. Маған кнопкаларды басу қиын. Мына бір біріне атысып кеткен. Бас жасаймын. Маған мынау атып жатыр, мынадан басқа ешкім атпай тұр маған. Мә, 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 мә. Апазақ қалдым. Міне, сонда. Ой, бері тіпті сен не болатын ойлап тұрсың? Мә, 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 мен сен қалдың ғой. Мә, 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 сен қинап тұрып садақпен. О, ой, кейін, достар, кешіріңіздер, телефон қуып кетті. Чё это? Это мой ава. Қайтадан кіреміз ойынға. Бұл үшін кешіріңіздер, соткам енді қатып жатыр менің. Кәдімгі мобильный телефоннан ойнау. Ох, бісміллә, сені қазір қинап өлтіреміз. Сен дәл өзіңнің әдісіңмен. Ой, ешек, ой, атам, айттым ғой, қинап өлтіремін сонда. Сен мынау енді аз болды. Қазір творческий ге айналып, қайтадан одан да көбірек қалдырып қоям. Қазір мен одан да көбірек скелет қоям. Міне, даже бронежилет бар. Бронежилеті барлар шығып жатыр. Әне, броня киіп алған кілең болатындар айырып тастаймыз деп ойлап тұрғанда, қаяқтың айырғанына кім золотой басып. Қазір мен сендерді айырамын. Сен жауды кетші, сені кіргізіп өлтіретін жағдай жоқ. Достар, қазір мен толтырып алайын, содан кейін выживание ға ауысайын, содан кейін көрісеміз. Әзірге бір нәрсе. Сау болыңыздар. Достар, енді мен кілең скелеттерді қойып шықтым. Міне, кілең бронежилет киіп алған, бас киім сауыт. Мынау вообще тема нәрсе киіп алған. Ах, ешак. Міне, мына жаққа барамыз да, мына жерге тұрамыз. Енді выживание ға қайтадан айналамыз. Киімдерім, сауыттарым нормально, урон бар әзірге. Иә, қорқып тұрғандай. Бір, екі, үш, кеттік, кіреміз, кіреміз, кіреміз. Мә, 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 қырамыз, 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 жоямыз, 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 жоямыз. Мә, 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 мә. Не, не, жарға қарап гопниктер ұқсап айтады. Міне, мен хпым аз-ақ қалды, аз-ақ қалды, аз-ақ қалды. Блин, зачарование яблоко маған екен. Ойына бронежилет киіп алғанды бірінші өлтірмесем. Хпыны жеп жатыр. Че там? Әне, бронежилет кигенді өлтірдім. Бері кел. Ах, екі жарты ақ хпым қалды. Мә. Мә. Ай, жарты хп қалды. Екеуі бір бірімен атып отыр. Давай күтейік, қайсысы кейін. Жарты хп не деймін. Әне, победитель этот. Әне, айырдым бәрін. Жырттым, қырдым, көрдіңіздер ғой, так. Қалай ойнаймын? Майнкрафттың батясын кім екенін көрдіңіздер ғой деп мақтанып кетсең, бір соншама бір ұта қойғанға. Жарты хп қалды ғой соның өзінде, епа. Мынау енді топовый контент болды енді. Дерзкий бой болды енді мынау. Сау болыңыздар, қалай болғанын көрдіңіздер өздеріңіз. Қырылып, соңында жарты хпмен озып кеттім, ұтып кеттім. Мынаның бәрін қырып, жойып, әзер дегенде. Мынаның бәрі түсті не? 4, 5, 6, 7, 8, 9 садақ, 2,64, 2,64 сүйек, 1,14 сүйек, 1,64 садақ, садақтың стреласы, бір андай аяққа киетін, сосын тағы бір 62 оқ түсіпті, стрела. Мен сенбедім, жарты хпмен арын бәрін айырып кеттім деген. Мен енді айырып кеттім осы жерден, мен енді айырып кеттім деп, мен енді бәрін ұтып кеттім. Енді осы жерден видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Келесі серияда, келесі эксперименттерде көріскенше, видеоны лайк басып, подписка жасап, комментарийге ұнады деп, келесіде де шығаршы деп, сондай эксперименттер шығаршы деп жазып кетіңіздер. Мен смело шығарып, сіздерге көрсететін боламын. Өткен бөлімде мен крипер, 100 криперге қарсы шықтым. Бұл жолы 100 скелетке қарсы шықтым. Сау болыңыздар, эксперименттер ұнады деген ойдамын. Сау болыңыздар, аман жүріңіздер. Чики пау.